Өзбекстан республикасы президентінің 2022 жыл 1 мартағы шаңара қам хайал қызлармен істесу, махалі һәм нұранилерді қолап қуатлау системасын жетістіру үстіләждары хаққындағы 81 саллы парманына текар шаңара қам хайал қызлар мәмлекетлік комитеті шөкемлестіріп, қар бір районларда Шаңарақ ham hayol бөлімі, bo'limi әрбір har bir mahallada hayol қыzlar белсендіlеri lavozimlari engizilib o'z жұмыс іскерліклерін басladы о'затау районы шаңарақ ham hayoл қыздар бөлімі ham mahalla белсенділері өз іскерлігін хаял қыздар балансын қалплестіруден бастады мәhаллелердегі хаял қыздар белсенділері өз аймағындағы нөл жастан жүз жасқа шекемгі Хаял қыздар арасында қатлау өткеріп, сонан район бойынша 10869 хаял қыз қызлар қатлаудан өткерілді. Парманда шаңырақ институт беккемдеу һәм хаял қызларды қолап қуатлау бойынша мәмлекетлік сиясатының тикаргы бағдарлары белгіленген еді. Менеке сол бағдарлардан бірі, хаял қызлар тәлім һәм кесиплек көнлек белләрне алулары, мүнәсиб жұмыс табылуларын һәр көмеклесу исフィルмерлігін қолдап-құатлау бойынша қабілетлі жас аяқ қыздарды анықлау һәм олардың қабілетлерін туры бағдарлау бойынша белгіленген вазипалар жүкленді. Районымызда осы жылы 613 жұмыссыз хаял қыздар дизгімге алынған болса, соңнан бүгінгі күнде 267 хаял қызымыз жұмыспен تأмінленді. 177 аяқ қызымыз тұрақлы, 91 хаял қызымыз жәмиеттілік жұмыстарға, һәм өзің-өзі баңтету және субсидия арқалы баңтлықтер тәмелденуге ерсілді. Жұмыссыз хаял қыздарымыз кәсіпке оқытылды. Қарақалпақстан Республикасы Иске ә, Мархамат орайы һәм хаял қыздар исфилерменлік орайы тараппенен Озатау районлық баңттық көмекші орайы тараппенен 200 ден астам қызырымыз кәсіпке оқытıldı. Шаңара хаял қыздар бөлімі тарапінен іспмерлік орайында оқытылған қыздарымыз өзлерінің оқыған кәсібі бойынша тесілі әспәп сүкінелермен тәмелденді. және бір бағдарымыз ауылық жерлері хаял қыздарға көрсетілетұғын медициналық социалдық қызметтер сұпатын жақсылау олар арасында саламат тұрмыс тәрзін тәмелдеу бойынша жұмыстар алып бару еді Бұл бойынша да район көлемінде анал haм балалықты қорғау бойынша мемлекетіміз тарабынан қабыл етілген нызам жойбарлар бір қанша жұмыстар алып барылып бүгінгі күнде аналарымыз һәм балаларымыз арасында кеселдену көрсеткіштері азайды мінекей атап айтқанда бозатау поселкасы аймағында хаял қыздар арасында спорттың гимнастрада түрі бойынша саламат хаял бақытлы хаял ұраны астында жарыстар шөлкемдестіріп бұған жүзден астам хаял қыздарымыз қамтып алынды барлық махаллелерде район көлемінде бес мың қадем сүрен астында жүру бойынша жарыстар шөркемдестіріп бұнда мыңға шамалас хаял қыздарымыз қатынасты міне гендер теңдікті тәмеелеу саясатын дауом еттіру хаял қыздардың социалдық саяси белсенділігін арттыру оларды қоллап қуатлауға қаратылған реформаларды әмелге асыру бойынша президентіміздің басшылығында хаял қыздардың мәселелерін шешу ауырын жеңілдету нұзамлы құқық һәм қорғау олардың экономикалық социалдық сияси белсенділігін арттыру мәселесі де мемлекетіміздің тикарғы бас бағдары болып қалды мінекей ә, соңғы уақыттары республикамызда істеніватырған хәрбір жұмыс аял қыздарымыздың күнделікті шаңарақ жағдайларын жақсылау бойынша болып болыпватырыпты Хаял қыздарnың jamiyatdagі әм шаңарақтағы орнын асыру бойынша, шаңарақ Қаял қызlар бөлімі тараfidan 2022 жыл 11 айы ай ішінде 25 бес рухи білімдендіру үгіт насихат жұмыстары алып барылды хаял қыздарды жоғары оқу орындарына оқып олардың білімін шөкемінестіру бойынша министрлер кабинетінің 5 жыл ә, менет стажына ие болған хаял қыздарымызды оқыту бойынша отыз төрт хаял қызымызға ұсыныснама берілді сондай ақ жоғары оқу орындарына қосымша грант декарында қабылдау көрсеткіштері шеңберінде аял қыздарға таңлауда қатынасу үшін ұсыныснама беру бойынша төрт жүз екінші қарар бойынша 48 сегіз қызарына қыздарына ұсыныснамалар беріп төрт аял қызымыз грант декарында оқуға кіруге ерсілді. район хәкімдігі тарапынен һәм хаял кызларды қолдап қуатлау жам қармасы тарифінен жалғыз басы һәм ата анасынан айырылған хаял кызларды үй жаймен тәмінлеу тикарында районымызда төрт хаял кызға ипотека креdитlері бойынша үй жайлардың бастанғыш төлемдері төлеп беріldi һәм үш жәрдемге мұhтаж натурал жайда жасап жатырған хаял қызымызға район hәкімдігі тарапынан социалдық жайлар алып берілді ауыр социалдық жағдайға түсіп қалған хаял қыздарды социалдық хuquqiy психологиялық жәрдем көрсету бойынша xayillar dәftеri қалыптастырылды Бұл бойынша Өзбекстан Республикасы президентінің 87 жetinchi sonli farmonida айтылып o'tilgan а, хаялдар, хаял қыздары мышағалардың система алтажды үйрену һәм оларды ұнамлы шешу бойынша министрлер кабинетинин 145-салы қарары қабыл етіліп, бұл тикарында 30 жастан асқан 3518 хаял қызымыз қатлаудан өткерілді һәм анкета-сараунамALAR дүзіліп, жәрдемге мұтаж деген 310 хаял қызымыз хаялдар даптеріне кіргізілген еді. жәрдемге мұтаж жұмыссыз bір жүз екі hayol qызымыз тіzзіmga olinib bugungi kunda жilnыңg жуmаg'i minan bаrрлық hayol qыzlarрымыzдың бaнdligі ta'minlandi тұрақты жұмысbiен ta'minlandi subsidдия orqali asbob uskunalar olib berildi өзі band етілді һәм сектор басшыларының ұсыныстарына тикaр материалдық жәрдемдер көрсетілді ісбілерменлік шұғылланушы шұғлданушы қалеуші болған хаyял қыздарымызға жеңілдетілген кредиттер алып берілді Ө, бағуvшысы болмаған 77 жеті қызымызға qizыmыzға ham жәрдемге жardamga 1-2 топар майыплығы болған bo'lgan жәрдемге yardamga muhtaj hayol да бір мәртелік базалық bazaliq hisoblov 4 барабар barobar hisobinda har birinе 200 millиoн екі жүз жәрдемдер көрсетілді үй жайға мүтаж он алғыз, төрт қызымыз тізімге алынған еді соннан 8 hаyoл қызымызға иjарa компенсациясы төлеп берілді алты хаял қызымыз үй жайменен тәмілленді